14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ұлттық жаңғыру деген ұғымның өзі ұлттық сананың кемелденуін білдіреді. Сынаптай сырғыған уақыт ешкімді күтіп тұрмайды. Жаңғыру да тарихтың өзі сияқты жалғаса беретін процесс. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Мемлекет басшысының елдік сананы жаңғырту мақсатында жариялаған бағдарламалық мақаласының негізгі өзегі ұлттың сапасын көтеру, баяғы болмысына оралту. Кешегі қазақтың кесек тұлғасы бір ауыз сөзге тоқтаған мәрт мінезінен, алдына келсе атасының құнын кешкен кеңдігінен көрініс табатын еді. Ал бүгінде бірін-бірі сотқа сүйреліп, болмашыны дауға айналдырып, даурыққан ағайынның қарасының көптігі. Бір-біріне сенім азайып, мейірімі сарқылған адамдардың күн санап артуы, қанша ғасыр ұлтымызға тірек болып келген ұлы құндылықтардан айырылып қалғанбыз ба деген ойға амалсыз тірейді. Қазіргі уақытта екінің бірі сәл шекісіп қалса, бір-біріне сотқа беремін деп сес көрсететін жиі естиміз. Сотқа бара жатырмын, соттан келе жатырмын, соттасып жүрмін деген сүреңсіз әңгіме бүгінгі күні адамдар арасындағы күнделікті хал сұрасқандағы тұрақты жауапқа айналып бара жатқан сияқты. Қоғамдағы даукесті көршіп, үлкен кеселге айналуда. Жыл сайын көбейіп, белең алып бара жатқан дауды азайтудың, оны сотқа жеткізбей шешудің тиімді жолдары қандай? Ассалаумағалейкум. Мен Нұрмат Мансұр, бұл мәселе бүгінгі арнайы репортаждың арқауы болмақ. Соңғы кездері статистикалық мәліметтерге сай, сот өндірісіне түсетін арыздардың көп бөлігі неке бұзу, баласын асырау үшін алимент өндіру, тұрғын үй, жер, мүлік даулары төңірегінде болып тұр. Яғни дені азаматтық даулар. Еліміздегі жоғарғы соттың мәліметінше соңғы 4 жылда соттардың жүктемесі 3 есеге артқан. Мәселен, 2017 жылы сотқа түсетін істер, арыздар мен материалдар 2 миллион 700 мыңға дейін жеткен. Бұл дегеніңіз орта есеппен бір дау бойынша 2 тарап қатысса, онда 5,5 миллионға жуық адам, яғни мемлекетіміздегі халық санының 3-тен 1-і соттың есігін тоздырып, әбігерге түсіп жүргенін көрсетеді. Бұл дегеніңіз судьялар іске көміліп атыр деген сөз. Мысалға, бір айдың өзінде бір судья 100-ге тарта шешімдермен, үкімдермен қатар материалдарды шешеді екен. Ал салыстырма түрде қарағанда басқа мемлекеттерде, мысалға Германияда өндірісінде 5 ақыс болады екен. 5 іс қарап, 5 ақыс бойынша шешім шығарады, а біздерде 40-тың үстінде 45-ке дейін шешімдер шығарып жатады екен. Бір судьяның салмағына сай. Бұл мәселе тек қана судьяларға қатысты емес. Бұл жалпы барлық мемлекеттік органдарға, қоғамдық ұйымдарға, прокуратураға, сонан кейін адвокатура ұйымдарына, сонан кейін азаматтарға да тікелей қатысты. Қазір соңғы кезде мынау нарықтық қатынастарға байланысты, жекеменшік мәселелерге байланысты көбінесе туысқан адамдардың, ағайын адамдардың, ауылдас адамдардың арасында даулар туып жатқан жағдай бар. Біздің енді басты күшіміз, қорғанымыз ол біздің бірлігіміз емес пе? Осындай даулардың шешу нәтижесінде біздің сол басты байлығымыз бірлігімізге нұқсан келуі мүмкін. Әрине, тараптардың арасындағы түйткілді мәселелердің сот арқылы шешілуі орынды болып саналғанымен, өз ара түсінісіп, бір бітімге келуге болатын ұсақ түйек даулардың сотқа дейін шарықтап жетуі аса мақтанарлық көрсеткіш емес. Сот практикасында жасалған зерттеулер былтыр сотқа тіркелген азаматтық даулардың 70%-ға жуығы сотқа дейінгі сатыда, яғни медиациялық жолмен, өзара келісімге келумен, татуласумен бітуге болатынын дәлелдеуде. Ал соттың жүктемесінің азаюы судьялардың уақытын үнемдеп, назарын неғұрлым күрделі істерге аударуына, ізденуіне мүмкіндік беретіні сөзсіз. Соттардың жұмысын жеңілдету мақсатында дауларды соттардан тыс реттеу институттарын дамытуды жалғастырған жөн. Болмашы мәселелер бойынша дауларды шешу соттардан тыс тәртіппен жүргізілетіндей тетіктер қарастыру қажет. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Мына өркениетті елдердің біз тарихына жүгінсек, мысалы Еуропа елдерінде, мысалы соның ішінде Германияда, мысалы көп жағдайларда осындай мәселелерді сотқа дейін шешеді.
осындай мәмілегерлер медиация арқылы шешіледі. Сотқа өте аз іс барады. Германияда 80%-ға дейін істер сотқа бармайды. Өздері келісімі тауып шешеді. Әрине, бұл бір жағы мына құқықтық сауаттылық та керек шығар азаматтардың. Мынау әлде де болса бізде мына құқықтық нигилизм әлі бізде бар ғой. Әлде де болса азаматтар жаңағы не болса да сотқа жүгініп бас салып, ол дұрыс па өзіңі, бұрыс па, оған қарап айтам, мен сотқа берем деп, екінші жақты жаңа сотқа беріп жатады. Сондықтан да осы мәселені шешу қоғамның, әсіресе біздің мына құқықтық саладағы бір негізгі мәселелердің бірі болып табылады. Атақты Бұқар Жыраудың жақсы бір сөзі бар. Ағайынның аразы елдің сәнін кетіреді деген. Шындығында бір ғана әулеттің немесе бір ғана отбасының сәнін ғана емес, бүкіл елдің сән кетіретін жағымсыз іс, жағымсыз қылық екендігін меңзеп отырып. Түймедей нәрседен басталған кейбір даулы мәселелер үлкен даулы мәселеге айналып, қоғамда кейбір екі тараптың да бір бітімгершілікке келмей дауласқанның үстінде дауласып, тіпті ата дұшпанды көріп жауласып жатқан азаматтарды қоғамда кезіктіруге болады. Сондықтан дін мәселесінен көзқараспен, дінтанулық көзқараспен қарайтын болсақ, ең дұрысы кешірімді жолын ұстану біздің қоғам үшін де аса бір маңызды. Құдай Тағала қасиетті кітап Құранда әрине жаза мен кешірім туралы сөз етеді. Жаза мәселесін, жазалау мәселесі Құранда 117 жерде тілге тиек етілсе, ал кешірімді болу, кешіру мәселесі бұдан екі есе, 234 жерде осы мәселе кездесіп жатады. Демек, Құранның жолы, Құдай Тағаланың үні адамдардыға кешірім жолда ұстану қажет екендігін меңзеп отыр. Ұлттық сот әділдігі билер сотынан бастау алады. Бидің басты мақсаты тараптарды татуластыру. Осы тарихи негізге халықаралық тәжірибеге сүйене отырып, елімізде 2011 жылы дауларды бітімгершілікке келтіре отырып шешетін медиация туралы заң қабылданды. Осы заңның негізінде медиаторлар түрлі қоғамдық орындарда жұмыс жасап жатқанымен, әзірге медиативтік келісімдердің көптігімен мақтана алмаймыз. Ал 2016 жылдан бері дауды шешудің жаңа үлгісі, партисипативтік рәсімдер қоғамдағы құқықтық өмірге енгізіле бастады. Алайда адамдардың бойында дауды тек сотқа жүгіну арқылы шешуге болады деген қасаң қағида қалыптасып қалған. Мәселен, жоғарғы сот мамандарының зерттеуінше, бүгінгі таңда дау туындаған жағдайда адамдардың 5.5% ғана медиаторларға жүгінсе, 0.1% ғана партисипативтік әдіске сенім білдіретін көрінеді. Ал 94%-дан астамы сотқа қарай ағылады. Соңғы уақытта соттар да мүмкіндігінше тараптарды татуластыру арқылы істі шешуді басты назарға алып отыр. Себебі бір тарап наразы болған жағдайда дау тоқтамай өрши бермек. Қазір қолданысқа енген 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап Азаматтық процестік кодексінің талаптарына сай судьялар дауласу екі жаққа олардың татуласу мүмкіндігі туралы міндеттері мен құқықтарын түсіндіруге тиіс. Қазіргі біздің қолданыстағы заңнама бойынша азаматтық істі бас сот талқылауына дайындау кезінде тараптардың татуласуға дауды татуласу рәсімімен, медиация рәсімімен және партисипативтік әдіспен шешетін толық мүмкіндіктер бар. Бұл жағдайда жаңағы талап қойшының сотқа дауды қарау үшін берген мемлекеттік алымы толықтай өзіне қайтарылады. Ырыс баққан дау бақпай. Қазіргі кезде дау соңында жүргендердің көбі серіктестер, әріптестер, ауылдастар, ағайындылар, тіпті туған бауырлар. Ал сот даудың ашық алаңы. Онда барған адам айтысуға, тартысуға мәжбүр болады. Дауласушы екі тарап сот арқылы бір-біріне күш көрсетіп, өш алғысы келеді. Ашуға беріліп, ауыр сөздер айтысады, ызалар ұлғаяды. Мемлекеттік баж салығын төлеп, заңгер жалдайды, яғни материалдық шығынға ұшырайды. Осылайша екі тарап болмашы даумен бітіспес жауға айналып шығады. Осындай жағдайда дауды сотқа жеткізбей, ушықтырмай, бітім мен амыра мен шешу жолдарын қарастыру керек. Бұл ретте бұрынғы билер ақсақалдар институтын қайта тірілту аса маңызды. Ал енді соттардың қазіргі ауыртпалығы, бұлардың жұмысы өте бір ауыр. Бұлардың қарап атқан істері
үлкен едәуір үлгер алмай жатады. Сондықтан бұрынғы ата-бабамыздың салтымен келе жатқан билер институтын жаңғыртатын болсақ, бұл мемлекетке деген көп шығынды азайтатын, халыққа қолайлы жағдай тудыратын институт болар еді деп ойлаймын. Мен бір ғана мысал келтірейін. Мысалы, мынау оңтүстік Қазақстан облысында 3 миллионға жуық халық тұрады. Ал Қостанай облысында 1 миллионға жуық халық тұрады. Осы екі облыста қаралып жатқан азаматтық даулардың саны бірдей. Шамамен. Бұл неліктен? Мынау оңтүстік Қазақстан облысында әр ауылда сол ауылдың билері бар, ақсақалдары бар. Бұл жергілікті органдардың ұйымдастыруымен сол ақсақалдардың жұмысы жолға қойылған. Мысалы, мынау ерлі-зайыптылардың арасындағы, ағайындардың арасындағы, көршілердің арасындағы даулар сол ақсақалдардың айтқан бір-екі жаңағы дуалы уәждерінің арқасында сот органдарына жетпей, сол жерде шешіліп, екі жақта риза болып тарасып жатады. Татуласу дауды шешудің ең тиімді әдісі. Бүгінгі күні жоғарғы сот тарапынан татуласу рәсімдерін дамытудың кешенді жүйесі жасақталып жатыр. Сотқа дейін татуласу, сотта татуласу бағдарламасы дайындалып, осы бағдарлама аясында әр өңірде қоғамдағы азаматтық дауларды шешумен айналысатын орталықтар құрылмақ. Енді бірінші кезекте биылдары қазір татуласу орталықтарын бірнеше облыстарда ашпақшымыз. Оның енді пилоттық проекті бойынша қазір Қызылорда облысында басталды. Басқа өңірлерде де бұл жұмыстар жүріп жатыр. Егер де Қызылорда облысында осы пилоттық проектіміз ізге түсіп, оң нәтижесін беретін болса, бүткіл өңірлерге таратпақшымыз. Сөйтіп бұл орталықтарда жүйелі, кешенді, жалғыз ғана медиатор емес, басқа да қызметтің түрлерін бірігіп, бір шаңырақтың астында дауласушы адамдардың дауын шешпекшіміз енді. Даудамайларды болдырмау мақсатында әрбір облыста құрылатын татуласу орталықтары соттармен, сондай-ақ мемлекеттік органдармен және мемлекеттік емес құрылымдармен бірлесіп қызмет атқаратын болады. Астана қаласында сотта татуласу бойынша пилоттық режим алғаш Сарыарқа аудандық сотында іске қосылды. Басталғалы бері 2 ай мерзім ішінде бұл татуласу орталығына түскен арыздар бойынша дауласушы тараптардың 40%-дан астамы өзара келісімге келе алған. Яғни нәтиже жаман емес. Мысалы, талап арыз бүгін түссе, екінші күні, үшінші күні біз татуласу рәсімін өткізу мақсатында шақырамыз. Сонда 5 күннің ішінде, 5 жұмыс күннің ішінде тараптар келісімге келсе, даулары нақты түрде қысқарылып, нақты түрде шешіліп кетеді. Ал нақты түрде оны қараса сот, 2-3 ай осы бірінші сатылы сотта, тағы да 2-3 ай апелляциялық сатыда қаралады. Жоғарғы сотта кассациялық сатыда қаралатын іс болса, ол іс бойынша сот актісін 6 айдың ішінде шағым келтіруге құқылы. Сонымен бәрін есептеп санағанда, сол 9 айда кетеді. Сол 9 айдың ішінде сотқа барып, сотта неше түрлі эмоциялық жағдайлар болады. Соның бәрін келтірмеу мақсатында біз татуласу рәсімінің тәртібін түсіндіріп, пайдалы жақтарын түсіндіріп, осы жерде татуластыруға тырысамыз. Жаңа Бұхар Сұраудың сөзіне тағы бір оралсақ, өлетұғын тай үшін, бұйырмайтын сай үшін араздасып не керек дейді. Сондықтан біздің мына татуласу орталығы нағыз қазақтың жолы дер едім. Кезінде билердің жолы, Төле би, Әйтеке, Қазыбек би, басқа да жыраулардың, басқа да би шешендердің жолдары осы елдегі бүкіл мәселенің барлығын даудамайға айналдырмай, бітімгершілікпен шешіп отырған біз тарихтан, әдебиеттен оған куәміз. Татуласу орталықтарында қызмет ететін кәсіби медиаторлардың, адвокаттар мен психологтардың, сондай-ақ басқа да мамандардың басты міндеті дауласушы тараптардың арасына келіссөз жүргізу, екі жаққа да қолайлы, көңілге қонымды шешімдер іздеу және ұсыну болып табылады. Татуласудың басты артықшылығы ол тек дауды реттеп қана қоймай, сонымен бірге қарым-қатынасты сақтап қалпына келтіреді. Сол орталықтарда енді біз ақсақалдар кеңесінің қоғамдық кеңес деген басқа да әлеуметтік дауларды шешетін, көмек көрсететін ұйымдар бар, қоғамдық бірлестіктер бар.
солардың нақты білікті мамандарын осы ортаға жинақтап, соның ішінде біз ардагерлер кеңесі деген кеңесті біз енді өзіміз ойымыз бар енді неғып билер кеңесі деп атамасқа. Осы біздің татуласу орталықтарымызда неғып билер кеңесі болмасқа. Енді ол билер әрбір адамның жағы жүрегінен өткізетін, сүйегінен өткізетін сөздерді білетін адамдар, дауды шеше алатын адамдарды сөйтіп тартпақшымыз енді ортаға. Сөйтіп біздің өзі мынау халықтың арасындағы даукестің деңгейін төмендетпекшіміз. Бұл татуласу орталықтарының қызметінен мынадай нәтижелер күтілуде. Біріншіден, қоғамдағы даукестіктің деңгейі төмендейді. Екіншіден, дауды шешудің мәдениеті қалыптасады. Үшіншіден, дауларды келісім арқылы жылдам шешудің жүйесі қойылады. Төртіншіден, моральдық, материалдық шығындар азаяды. Бесіншіден, қоғамдағы құқық бұзушылықтардың алдын алуға болады. Татуласу орталықтары тек дауды шешудің ордасы ғана емес. Ол халықтың санасына игі әсерін тигізіп, болмашы нәрсеге соттасудың өзі ұят екенін, дауласа берудің табиғатымызға жат екенін насихаттайтын, ұлттық идеологиямызды нығайтатын қоғамдық мінбе болуға тиісті. Рухани жаңғырудың да негізгі ұстындарының бірі осы болмақ.